Не, сен жата бересің таңнан кешке дейін, а? Жатуға болмайды ма уже? Үйді жина. Қойшы, сосын жина. Амина, жина. Жина бәрін, жина. Е, Кәусар! Жина. Қуасың ба? Жина. Мен саған бағана айттым, жина. Ей, не болды? Не болды сендерге? Мынау полкасын жинау бағанадан бері жатыр. Амина, не жинамайсың енді? А? Жауап бер, Амина. Жинап отырмын ғой. Е, неме қырқысып жатырсың дауысын шығарып? Иә, жинаймын, жинаймын. Я бағаңдаршы, жинаймын ғой. Жиылсыңдар. Жина енді, давай, жүрек сен де кірісе бермей. Сенің өз полкың жиналған ба? Жинап. Бір неге вообще именно мен, бір Кәусарда неге жинамай? Осы егізім осы Кәусарға екеуміз барып жабылушы едік. Надоел шы. Анау біреуі Кәусарға ұрса, мен оның шашын жұлсам деп отыр еді. Менде бір қиял ше, бір таппайтын сөзім жоқ қой бір. Надоел уже. Ту, бір менің егізім болса, болса, болса. Ей, қыз, ей, қыз, тұрсай. Мен сенің егізіңмін. Ай, мама, сен кімсің? Е, сен не сүмірейіп жинап отырсың? Тәтеңе бермейсің ба? Тәтең шашты ғой бұны. Жинасын, давай, тұр, тұр, давай. Ей, мамам ұрсады маған. Кәусар енді үйдің үлкені ғой, менен үлкен ғой Кәусар. Мен жинамасам, маған мама деген қып бүйтеді мені мама. Сен енді үндемей тұра тұр, мен қазір бәрін реттеймін. Е, сестренка, бар, менің шкафымды жина, өзің шашыңды өзің жина, бар. Е, мен сендердің малайларың ба? Бар, жина, бар. Тұр, давай, тұршы. Сен тілің шығайын деп тұр ғой. Бар, өзің жина. Жинамаймын. Өз полкаңды өзің жина. Ей, сестренка, жина, бар өзің. Давай, давай, тұр да жина. Ойбай, мынаған не болған? Сүмірейіп жүруші едің ғой сен. Мен сүмірейіп жүрген жоқпын. Жина, бар өзің. Ей, не болды, Кәусар? Дауыстарың қатты шығып жатыр. Мына қара жыланның дауысы шығып қапты, тілі ұзарып. Кім? Аминаның. Сол Аминамен ұрысып жатсың ба? Иә, қара, сенбесең, зиян бергенші. Амина, не істеп жатыр? Не? Саған не болды? Малаймын ба мен де сендердің аттарынан жинайтын? Үй, қалай қалай сөйлесетін болғансың, Амина? Мен бүгіннен бастап өз өзіммен қорғай аламын енді. Сәлем на твоих, yeah. Амина. Амина. Бес дауыс енді. Сен маған бағмаңдаршы. Мына жынды ма? Не оған мынаған жатып сүмірейіп жүруші едің ғой. Мен ұйықтаймын. Жынды ма? Анау қайда кетті? Амина, ой. Ей, сен ана жақтан түспей ме? Жаңа ана жаққа бардың ғой сен. Амина. Ау. Немене болып кетті? Ей, не болып кетті, сен ана бөлмеде? Ей, мына жақта да Амина жатыр ғой. Ей, мына жақта да жатыр ғой, міне, Кәусар, Амина. Ой, не болды? Ей, мыналарға не болды? Тыныш жатшы сен де. Не болды, Амина? Ой, қазір барлығын түсіндіремін. Түк түсінбедім, не болып жатыр сен? Короче, мен мына Кәусар тәтем ше айтқан ғой маған, анау үй жина деп. Иә. Сосын деген ше, мен егізімді қалағанмын ғой. Потом? Сосын деген баспен бүйтіп соғылып кеттім да, тұрсам, егізім тұр. Енді қуасың ба андай? Амина бізге керек емес, айналайын. Енді сен өлтіреміз ба? Басың істеймін, өлтірген несі? Сен ғой тілеген соны. Мен қалай? Амина, қалай сен оны қалай істедің вообще? там? Жоқ, кірмеңіз. Анауың жынды ғой, е? Мынауың жынды ғой, анау. Анауың не, бәріміз шошытып жүр ғой, наглый. Анау қалай? Мам, кешіріңіздерші, өтініш. Жоқ, енді, Амина, енді ананы мен, ананы не істе дейсің? Ананы не істе дейсің? Қап, ананы не істе дейсің? Мам, мен басынан бір ұрайық. Қуасың ба? Сен ғой шақырған. Мам, енді мен қайдан білейін, ол өтірік шығар деп ойлағанмын. Бәрін бүлдірді ғой мынау ше. Мама, қойшы, мен болды, білмеймін. Ей, Амина, сен ғой бүлдірген, жындысың ба? Өздеріңіз шешіп алыңыз, не мои проблемы. Жынды ма мынау? Жүрші, анамен сөйлесейік. Жүр, кеттік, мынаумен сөйлесейік. Жынды ма? Қайтсын кететін жағына. Ей, бар, давай. Сүмелек не деді? Не деді мен туралы ана сүмелек? Сен, жарайды, аяқ асты шақырып алыпты, болды, енді қайта бер сен, все. Айтпаймын. Неге қайтпайсың сен? Мен қайту үшін маған, сіз маған ақша беру керексіз. Жындысың ба? Не істеймін мен енді, қайда барамын? Қайда барған емес, бар, қай жақтан келдің, қай сол жаққа бар. Бармаймын, өзім білемін. Болды, қойыңдаршы бір. Сүмелекті сендер құл қылып тауыпсыңдар ғой. Ойбай, енді ол қызым ғой менің. Қызың болса, не, құл ма саған? Мына қызыңды құл істе, ана сүмелекті құл деме. Бұл да бәрін істейді, ол да Істемейді. істейді. Бүгіннен бастап істемейді ол сүмелек. Енді не дейсің сонда бізге? Сен енді приказ беріп, осы үйде сен бастық болайын деп тұрсың ба, не? Мен болмайды екен. Давай, мына жердің бәрін жина. Жинамаймын, өзің жина. Ана екінші құл қызың жинасын. Болды, давай. Ол Сен біз кеттік, анау сүмелек қызыңмен киноға кеттік. Ей, қайда ол? Ешқайда бармайды, өзің бар, кет, давай, все. Жоқ. Шықшы, Кәусар, мынаны шығарып жібер. Ей, сүмелек! Бар, давай, все, бар, кет. Е, қайда барасың? Қайда барамын мен? Бар, бар, все, қайдан келдің, сонда кет, давай. Әбдірахман, алып кет. Бар, бар, кет, бар, кет, алып кет ананы. Шындық қой мынау. Болды, все. Ойбай, сұмдық қой мынау. Е, болды, кәм. Мен қалай шығып кеттім? Милиция шақырамын, бар, кет. Милицияны қорқытпа мен милицияңмен. Мынаның жынды екен ғой. Милиция. Давай, все, бар, көп сөйлеме. Ей, мынаны қара, мен қалай шығып кеттім? Аяғым қазір. Сен қалай келдің, солай кет, бар, бар, кет, давай. Көресің. Мынау жынды ғой мынау. Не Бас болған? істемейтін. Амина да күн батқанда шақырған несі мынандайды? Амина, не бүлдірдің сен, а? Не бүлдірдің, а? Не бүлдірдің сен? Сен жындысың ғой. Анау кәдімгі қып қызыл жынды ғой анау. Күн батқанда шақырған не оны? Мама, кешіріңізші. Не істейміз? Ананы қалай қайтар дейсің? Ал анау ана көшені шулатып жүр. Аяғым. Ана көршілердің бәрі ойлайды, мынау Аминаға не болып кеткен деп. Мен деген мама, не істеймін? Көшеде айқайлап жүр анау, көшеде айқайлап, жынды құсап. Позорым шығады ғой, ертең сабаққа барсам. Не істеймін? Ал сен өзің ғой шақырған. Мен емес. Анау бар ғой, білесің ба, жалаң аяқ көшеде жынданып жүр. Мен позорым шығады ғой. Е, өзің ғой соны, Амина, басты қатырып бар ғой. Кетші, тезірек жинашы. Мое дело. Кетші, бар. Не істейміз, Амина? Анау көшенің басынан не қылып айқайлап жүр. Кетші, бар. Не? Мама, кешіріңізші, пожалуйста. Сенің позорың шығып жатыр көшеде көршілерден. Жоқ. Е, сүмелек деп. Ой, мама, кешіріңізші, пожалуйста. Ал жарайды, мен кешіргенмен, ананы қайда жібереміз? Қалай кетеді ол? Өлтіріп тастайық та енді. Қуасың ба? Қалай өлтіресің сен? Өз өзіңді өлтірейін деп пе едің? Мен өз өзім өзім ғой. Ана жынды ана жақтан келе жатыр. Ойбай, жап, Амина, жап, жап Аминаны. Бар. Тұр. Шығар. Е, сүмелек, шық мен! Шық! Мен жұмыстан қаптап тұршы, сен басың. Тиіспе. Ей, ей, кім? Тиіспе оған. Тиіспе. Е, шық, мен шақырдым, ал. Қойшы ол. Не тығылып жүрсің? Болды, на, Кәусар, Амина, далаға шығарыңдар тез. Жоқ, шықпаймын. Бар, кет, шығар. Мә, мынау қызыл жынды. Давай, алып бар, Кәусар, есікті аш, есікті аш, Кәусар. Бол, тез. Амина, тығыл, тығыл, сен тығыл. Жоқ, шықпаймын. Давай, все, кет, есіктің алдында. Жоқ. Мә, балконнан кіріп қойдым ғой. Уф. Мә, атаң басы кетті ма? Жынды қылдың ғой сен мені. Тығып тасташы. Кетті, кетті, байқа енді, болды. Кетті. Біз сені қорғадық, білесің бе? Соны айтам. Мә, қазір келсе не істейміз ал? Қалай құтыламыз Өзің ал? барасың, өзің. Мен Өзің сөйлесесің, өзің бірдеңке Анау келіс. Сөйлес, сен ғой шақырған. Е? Сен ғой бәрі. Сен сөйлесесің өзің. Ұқтың ба? Өзің сөйлес.